Еліміз қадірлі халқым, қастерлеген әрдайым салтым. Рухы биік қайсар елге, жаны жаздай жайсан елге. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Періштедей пейілі адал, елді көріп мейірін қанар. Ақсақалды аталарға, ақ жаулықты апаларға. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Сәлем жалпыға, көңілі жарқырақ, алғысым шексіз. Асыл халқыма қошеметін аямай жүрген, өнерпазын аялай білген, арқа сүйер ағаларға, алтын құрсақ ағаларға. Ассаламағалейкум, ассаламағалейкум. Жүректегі сенім менен, елім деген жерім менен, ертең келдің жұлдызына, қазағымның ұл-қызына. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Сәлем жалпыға, көңілі жарқырақ, алғысым шексіз. Асыл халқыма көңіл жарқырақ, алғысым шексіз. Асыл халқыма алғысым шексіз. Асыл халқыма Қадірлі ағайын, құрметті көпшілік, ардақты әлеумет, рұқсат болса енді бәйгемізді бастайық. Ел ағасы, ақсақалымыз мінеки, Батагөй қартымыз Дүйсен атамыздан баталайық, одан кейін ауылымыздың әкімі Ерман мырзаға сөз кезегін беріп, ары қарай рұқсат болса батамыз бәйгемізді бастайық. Алла, мына бүгінгі бәйгелерің құтты болсын. Балалар құламасын, жығылмасын, аттарың бәйгілі болсын. Мына жасап атқан жігіттердің тойлары құтты болсын. Бисмилла, Алла. Ассалаумағалейкум, құрметті Сұңқар ауылының тұрғындары мен қонақтары. Бүгінгі міне 5-10-15 жылдықтардың ұйымдастыруымен үлкен іс-шарамыз өтіп жатыр. Аттарыңыз бәйгілі, өздеріңіз әйгілі. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бүгінгі мереке құтты болсын ағайын. Рахмет. Ал енді құрметті көпшілік, қадірлі ағайын, рұқсат болса тай бәйгемізді бастаймыз. Жаршыққа шығатын тайлармен сіздер топтай таныстырып өтейік. Бізде екінші номерде Бесмойнақтан келген Қарлығаш атты тай жарыс жолында өнер көрсетеді. Үшінші номерде Шиеніп келген Еркетай атты тай. Төртінші номерде Бесмойнақтан Инелік атты тай мінекей. Бесінші номерде Үмбетәліден Бағыш атты тай өнер көрсетеді. Алтыншы номерде
Қордайдан Баян Аттай, 7-ші номерде Тарғаптан Баутора, 8-ші номерде Үлкен Бұлтойдан Дара, 9-ші номерде Атардан Гаухартас, 10-ші номерде Жалғыз Ағаштан Хан Жирен, 11-ші номерде Жалғыз Ағаштан Хауритто, 12-ші номерде Шиеннен Шамшырақ, 13-ші номерде Аягөзден Хан Шайым, 14-ші номерде Шиеннен Гүлсары, 15-ші номерде Шиеннен Шағала, 16-ші номерде Музей Жамбылдан Талхиз, 17-ші номерде Бесмойнақтан Промакс, 18-ші номерде Бесмойнақтан Көкайым, 19-ші номерде Сұңқардан Альтайр, 20-ші номерде Алматы қаласынан Кішкентай Аттытай жарыс жолында бақ сынайтын болады, қадірлі көпшілік. Енді төрешілеріміз тайларымызды жарыс жолына қарай шығаруға алып бара жатыр. Қадірлі көпшілік, тақымдарыңызды қысып алла бұйыртса, біздің болашақ аламанчиктерге мінекей жарыс жолына түсетін тайларымызға тақым қысып, тайларымыз үшін дұғада болыңыздар, сәттілік тілеп қояйық. Тай сүрінбей, шабандоз құламай, жоғары деңгейде шауып өтсін деген ниет білдіреміз. Ауа райының өзі мінекей бүгін бәйге болатынын білгендей, қадірлі көпшілік, мінекей салқын болып, Алланың нұры жауып тұрған сәтте аттарыңыз, тайларыңыз бәйгілі болсын деген ниет білдіреміз баршаңызға. Ал бісміллә, қадірлі көпшілік, тақым қысып отырыңыздар. Тай бәйге жарыс жолында міне шашаларына шаң жұқтырмай, арттарын шамға көміп, біздің жігіттеріміз, тайларымыз жарыс жолына шықты. Қадірлі көпшілік, атаның берген батасымен, апаның берген батасымен үйіндегі, әкесінің ақылымен, анасының қысқан тақымымен, шабандоздарымыз қаршадай ғана балаларымыз жанға жабысып мінекей не бір мықты кіл жүріп, тым жүріп, жүйіп тайларды тізгіндеп келе жатыр. Қадірлі көпшілік, жаңбыр жауып жатқанға қарамай, қадірлі көпшілік, қараңыздаршы мінекей небір тайлар артын шаңға көңіп келе жатқан сәтке баршамыз куә болып отырмыз. Ал қадірлі көпшілік, қиқуға қиқу қосып, айғайға айғай қосып, шабытқа шабыт қосып, біздің шабандоздарға сәттілік тілеп, бақ тілеп отырыңыздар. Ал шабандоздар, соңғы айналымға кеттіңіздер. Енді топталып, қадірлі көпшілік, өздеріңіз көріп отқандай бір топ бөлініп алдыңғы қатарға шыққан сәтке куә болдыңыздар. Артын шұбатып, өздері кеткен бір топтың тайлары қыстай дайындалған, жілік майлары толған. Қадірлі көпшілік, мінекей қыстай сынақ шауып, көктемнен бастап мінекей еліміздің түкпір жерінен бәйге көп, мінекей осылай доданың арасында асылып жүрген біздің болашақ жұлдыздарымыз ғой. Біздің болашақ жұлдыздар, біздің болашақ аламаннан алды болатын сәйгүліктеріміз жарыс жолында өте керемет өнер көрсетіп бара жатыр. Қаршадай балалар тізімге жабысып, мінекей жалға жабысып, тақымдарын қысып, құрметті ағайын. Дождевик жақсы болды ғой. Кет қалдың өзі? Иә, потом алам деді. Қансаға Рамазан ағасы. Жақындатсайсың. Анау жаққа дейді. Аға
Çıkar. Bakmadan sayın azaytasın. Al, sürü vermeyecek. Saygınlığımız tayımız Muzey Jambul'dan gelgen Talhiz attı tay. At yesi Zangar Mırza 4 şakırımdık minekiye tay beygenin aldı bolda Muzey Jambul. Kadırlı köpçülük bana жақта список бойынша көп тайларымыздың номерлері ауысып кеткен екен. Қазір төрешілердің шешімімен ақылдасып отырып тайларымыздың қайсысы бірінші келген, қайсысы екінші келген, қай тай үшінші келгені сіздерге толық хабарлайтын боламыз. Қадірлі көпшілік, тай иелері қадірлі көпшілік, тай бәйгенің жүлдесімен сіздер таныстырып өтейін. Бірінші орынға мотоцикл, екінші орынға электромотоцикл, үшінші орынға 50 мың теңге ақшалай сыйлық, төртінші орынға 40 мың теңге, бесінші орынға 30 мың теңге ақшалай сыйлықтар тағайындалған. Қадірлі көпшілік,
туған, алаш кегін қуған, ерлерім ел үшін белін бекем буған. Ақ тілек күшімен, ақ найза ұшымен қорғаған бабамның үлгі алып ісінен. Алға, алға, алға қазақ жігіттері, сенім артқан шансын халық үміттері. Көк аспанда желбіресін көк байрағын, жаса мәңгі қазағымның жігіттері. Жігіттер, жігіттер, биікке өрлеңдер, ел үшін, жер үшін намысты бермеңдер. Бардың күші дарып, жүрек дүрсіл қағып, жетіңдер жеңіске шаршы топты жарып. Алға, алға, алға қазақ жігіттері, сенім артқан шансын халық үміттері. Көк аспанда желбіресін көк байрағын, жаса мәңгі қазағымның жігіттері. Алға, алға, алға қазақ жігіттері, сенім артқан шансын халық үміттері. Көк аспанда желбіресін көк байрағын, жаса мәңгі қазағымның жігіттері. Біздің құландарға сәттілік тілеп отырыңыздар. Үстіндегі ұландарға, қырандарға сәттілік тілеп отырайық. Ардақтан әлеумет тағын қысып отырыңыздар. Қазір Алла бұйыртса, бісмілләмізді айтып, Құнан бәйгені жарыс жолына шығарып салатын боламыз. Қазір Құнан бәйге шықты жарыс жолында. Алла бақтарын ашсын. Құнан сүрінбей, шабандоз құламай, қадірлі көпшілік мінекей. Жарыс жолын сәтті аяқтасын деген тілек білдіреміз. Міне қадірлі көпшілік, бісмілла, тойға жүйрік алшақтайды. Ерді Құдай етіктен әл сақтайды. Ақылы түзумелді жау шаппайды, ақылы түзумелге дау тоқтайды. Тәуіп айтқан мың сөзден пайда бар ма, тауып айтқан жалғыз сөз жан сақтайды. Мен сұққа түсінбедім, мынау халық неттен.
Құнандарға қосып тағайын болса қошемет көрсетіп қойыңыздар. Міне құнандарымыз жарыс жолында. Бізде қой, бұл атадан балаға мұра болып қалған. Ата-бабаларымыздан бізге жеткен, бізге қалған осындай керемет ұлттық өнер, қадірлі көпшілік. Шабандоздарымыз мінекей жалға жабысып, тізгінді қос қолымен бірге тартып, құнандарын қазір бәйгенің тілімен айтқан кезде терлетіп алғаннан кейін ақырын хатқа қой, қадірлі көпшілік. Жоғары деңгейде өнер көрсетуде. Айналып, қадірлі көпшілік, 9 шақырым Құнан бәйгенің қашықтығы 5 орынға жүлде тағайындалған. Бірінші орынға мотоцикл, екінші орынға тоңазытқыш холодильник, үшінші орынға теледидар, төртінші орынға 50.000 теңге, бесінші орынға 30.000 теңге Құнан бәйгенің жүлдесі. Қазір алдымыздан өткен кезде біздің құнандарға 2 айналым қалады, қадірлі көпшілік. 9 шақырым деген біздің желдей ескен тұрақтарымызға, сәйгүліктерімізге, құнандарымызға сөз емес екені анық. Бір жарым айналымда артқа тастап біздің құнандар жарыс жолында. Алдыда әлі 2 айналым бар, құрметті шабандоздар. Алдыда әлі 2 айналым бар. Міне тізгінді тартып жалға жабысқан шабандоздар, қадірлі көпшілік, қараңыздаршы. Топ бастап бара жатқан бізде 26 номерде Аққайнардан келген Мұрат мырзаның Тайсын атты құнаны. Топ бастап бара жатқан сәтке куә болдыңыздар. Тайсынның артынан бірге құйысқан тістесіп, Тайсынды жібермей 22 номерде Мұрзей Жамбыл ауылынан Данияр мырзаның Лашын атты құнаны мінекей Тайсынның артынан бірге келе жатқан сәтке куә болдық. Қазір қатарласып та келе жатыр, қадірлі көпшілік. Кім жүйрікті, кім жүйрік. Қазақ алуан жүйрік бар, әліне қарап шабат деп айтады ғой. Мінекей құрметті ағайын, біздің құнандарымыз, ұландарымыз жарыс жолында. Алла бақтарын ашсын, жақсы, жоғары деңгейде өмір көрсетсін дейміз. Жарықтың жылдамдығында жол
Құрметті ағайын, құрметті көпшілік, міне топ бастап келе жатқан 26-шы нөмірдегі Аққайнар ауылынан Мұрат Мырзаның Тайсын атты құнаны. Тайсын топ бастап келе жатыр деген төрешілерден хабар келіп жатыр, қадірлі көпшілік. Айналымға кеттіңдер, құрметті шабандоздар, мұқият болыңыздар. Соңғы айналым міне топ бастап бара жатқан Тайсын. Тайсынның артынан Лашын әдеттегідей. Одан кейін үшінші келе жатқан Талдықорғаннан Жұмбақ атты Шерасыл Алдияр Мырзаның құнаны мінеке қадірлі көпшілік. Төртінші келе жатқан Шиен ауылынан Тұрсынбай Мирас Мырзаның Боран атты құнаны бір-бірінің артынан өнер көрсеттері жатыр. Тайсын, Аққайнар ауылы Әлішер Мырзаның Тайсыны келеді қадірлі көпшілік. 9 шақырымды артқа тастап мінеке Аққайнар ауылының Өтсіз мыйсыз жүгі Тайсын. Құрметті ағайын, қадірлі көпшілік, қошеметпен құрметпен қарсы алыңыздар. Бірінші келген Аққайнар ауылы Әлішер Мырзаның Тайсын атты сәйгүлігі. Бапкері Мұрат Арықбаев, Абзал Тұрғанбек. Екінші келген бізде Қортай Қаракемерден, Бақаевтар әулеттен Ханшайым атты құнан екінші болып мәресізғын кесіп өтті. Үшінші болып Шиен ауылынан Боран атты құнанымыз Тұрсынбай Маннас Мырзаның Бораны. Төртінші болып Музей Жамбыл ауылынан Лашын атты құнанымыз Данияр Мырзаның Лашын атты құнаны төртінші болып мәресізғын кесіп өтті. Бесінші болып Талдықорғаннан келген Шерасыл Алдияр Мырзаның Жұмбақ атты құнаны мәресізғын кесіп өтті. Қадірлі көпшілік, құнандарымыз, ұландарымыз өте керемет жоғары деңгейде жарыс көрсетіп мінеке мәресізғын әдемі кесіп өтті. Аламан бәйгенің жарыс жолына шығатын сәйгүліктермен сіздерді толықтай таныстырып өтейін. Жалпы 42 аламан жарыс жолында бақ сынайтын болады. 42 сәйгүлік. Бірінші нөмірде Тарғабауынан Шымаев әулетінен Ботагөз атты сәйгүлік өнер көрсетеді. Екінші нөмірде Жаңа құрылыстан Сағындық Мырзаның Резби атты сәйгүлігі. Үшінші нөмірде Сүйінбай ауылы Елдос Мырзаның ойық торысы. Төртінші нөмірде Қордай ауданы Қаракемер ауылынан Рустам Мырзаның ақ тұяғы. Бесінші нөмірде Аққайнар ауылынан Әлішер Мырзаның лазер атты сәйгүлігі. Алтыншы нөмірде Райымбек ауданы Байжұма Медет Мырзаның Самғау атты сәйгүлігі. Жетінші нөмірде Шиен ауылынан Бекмолат Ергеқұлан Мырзаның Шапағат атты сәйгүлігі. Сегізінші нөмірде Көкқайнар ауылынан Сәрсебек Мырзаның Самғат сәйгүлігі. Тоғызыншы нөмірде Іле ауданынан Романов Руслан Мырзаның Қаратауы. 10-шы нөмірде Сұңқар ауылынан Санжар Темірбек Мырзаның Жезгиегі. 11-шы нөмірде Қайназар ауылынан Арнай Мырзаның Лимон атты сәйгүлігі. 12-ші нөмірде Бекерес ауылынан Сұлтанов Іле Мырзаның Шапағат атты сәйгүлігі. 13-ші нөмірде Беріктас ауылынан Қилыбаев Керім Мырзаның Елес атты сәйгүлігі. 14-ші нөмірде Луговойдан келген Қосмали Айсұлтан Мырзаның Саяхат атты сәйгүлігі. 15-ші нөмірде Іле ауданы Ринат Мырзаның Ақ Бақайы. 16-ші нөмірде Аққайнар ауылынан Ғабит Үмбетов ағамыздың Нұрсәт атты сәйгүлігі. 17-ші нөмірде Аққайнар ауылынан Бақытжан Мырзаның Берек атты сәйгүлігі.
18 нөмірде Талапқазы ауылынан, Ұзағаш ауылынан Талапқазы мырзаның Тентек қарасы. 19 нөмірде Шығыс Қазақстан облысы Жайсаннан Бойшаев Айбол мырзаның Баққұл атты сәйгүлігі. 20 нөмірде Бақанастан келген Қасым Алтынбай мырзаның Қызғалдақ атты сәйгүлігі. 21 нөмірде Қарасаздан келген Мұсаев Әсет мырзаның Ұлытауы. 22 нөмірде Дегерес ауылынан Мұрат Қалыбеков мырзаның Бекторысы. 23 нөмірде Дегерес ауылынан Рысқұловтар әулетінен Оңдық атты сәйгүлік. 24 нөмірде Шиен ауылынан Жарханбаев Мәлік мырзаның Гауһартас атты сәйгүлігі. 25 нөмірде Тарғап ауылынан Жұртшиев Ерғазы мырзаның мінекейі. Жұртшиев әулетінен Еркітор атты сәйгүлік. 26 нөмірде Тарғап ауылынан Шынықұлов Сакен мырзаның Айтумары. 27 нөмірде Үмбетәлі ауылынан Ескеліп Қайрат ағамыздың Хан атты сәйгүлігі. 28 нөмірде Жаңа Құрыстан Мұсахан мырзаның Аягөзі. 29 нөмірде Үмбетәлі ауылынан Ескеліп Қайрат ағамыздың Ботасаз атты сәйгүлігі. 30 нөмірде Алматы қаласынан Сабыр мырзаның Кермарал атты сәйгүлігі. 31 нөмірде Райымбек ауданы Алматы облысы мінеке Райымбектен Мұхаммед Әли Бауыржан мырзаның Омай атты сәйгүлігі. 32 нөмірде Көкбастаудан Бұлғынов Мерхат мырзаның Қамбар қасқасы. 33 нөмірде Аққайнар ауылынан Әлжер мырзаның Канело атты сәйгүлігі. 34 нөмірде Дегерес ауылынан Мерембек мырзаның Сұңқары. 38 нөмірде Шығыс Қазақстан облысы Медет мырзаның Байтас атты сәйгүлігі. 36 нөмірде Луговойдан келген Раван мырзаның Жұлдыз атты сәйгүлігі. 37 нөмірде Шиен ауылынан Аманбек мырзаның Красавчик атты сәйгүлігі. 39 нөмірде Шиен ауылынан Темірлан мырзаның Бақторысы. 40 нөмірде 41 нөмірде Павлодар облысынан келген Жасбай мырзаның Бүркіт атты сәйгүлігі. 47 нөмірде Ұзағаш ауылынан Данияр мырзаның Қызылгүл атты сәйгүлігі. Жарыс жолында бақсынайды қадірлі көпшілік. Біздің 6 айналымға 18 шақырымға шығатын сәйгүліктеріміз. 6,5 айналым 18 шақырым Аламан бәйгенің қашықтығы. Ұйымдастырып жатқан Сұңқар ауылының мектеп бітіргендеріне 5 жылдық пен 15 жылдықтар мінеке түлектер осындай керемет бәйге ұйымдастырып жатыр. 5 жылдықтар тай бәйгесін шапты, 15 жылдықтар Құнан бәйге мен Аламан бәйгені шауып жатыр. Құрметті ағайын, Құнан бәйгенің жеңімпаздарымен сіздерді тағы бір таныстырып өтейін. Бірінші келген Құнан Аққайнар ауылынан Әлішер мырзаның Тайсын атты құнаны. Бапкері атақты Қазақстанға елімізге танымал Арықбаев Мұрат, шабандозы Әккі Айлакер Абзал Тұрғанбек шабандозы мінеке. Екінші келген Қордай ауданы Қаракемер ауылынан Бақаевтар әулетінен Ханшайым атты құнан. Бапкері Серік мырза, шабандозы Хамза Амангелді, Хамза Марланұлы. Атақты Әккі шабандоздардың бірі қадірлі көпшілік. Үшінші келген Жамбыл ауылынан Шиен ауылынан Тұрғынбай Манас мырзаның Боран атты құнаны. Төртінші келген Музей Жамбыл ауылынан Данияр мырзаның Лашын атты құнаны. Бесінші келген Талдықорған қаласынан келген Шерасыл Алдияр мырзаның Жұмбақ атты құнаны. Талдықорған мінеке осы бестікті осымен тамамдады. Аталарымызға да мінеке тағы бір айтып өтірміз. Рахмет. Ал енді қадірлі көпшілік әзір бұйыртса біздің Аламанның сәйгүліктері жарыс жолында өнер көрсететін болады.
Qadırlı köpçülük мінеке болса Жамбыл ауданы Сұңқар ауылында өтіп жатқан керемет бәйгені Сұңқар ауылының мінеке мектеп түлектері 5 жылдық түлектер тайдай қызыл шалып жатыр. 15 жылдық түлектер 92 жылғылар Құнан бәйге мен Аламан бәйгені шалып жатыр. Қадірлі көпшілік 5 жылдық 15 жылдық түлектерге көп рахмет айтамыз. Көпшілік Аламан бәйге жолына шықты. Тағымдарыңызды қысып дұғада болыңыздар. Мінеке біздің шашаларына шаң жұқпайтын жүректеріміз жарыс жолында 18 шақырым 6,5 айналым. Қазір дәл алдымыздан өткен кезде 6 айналым қалатын болады. Қадірлі көпшілік, міне сәйгүліктеріміз, міне арғымақтарымыз арт жағын будақтатып шаңға көмкеріп келе жатқан сәтте алыстан көз жүгіртіп куә болып отырмыз ғой. Құрметті ағайын, тұлпар деген әруақты қазақ ат алмаған жерінде түк қалады деп бекер айтпаған. Сіздерді естиді, сіздерді сезеді, сіздерді көреді. Шабыт беріп, айғайға айғай болып, дауыспен тамшылап айғайлап отырыңыздар. Құрметті ағайын, белгілі таң атпаса түс аумайды, асауды тұсау ғана тұсаулайды. Етікшінің баласы ек алғанмен, мұғалімнің баласы үш алмайды. Төбеге өттікмен шықпағандар өз еркімен төменге түс алмайды. Тұлпар топқа түскенде қайқылсыз қыран құста ұша алмайды. Бір тоқтар көрсетіп қойыңыздар біздің сәйгүліктерімізге. Топтап келе жатқан 13-ші күні Бертас ауылының Қилыбай Керім мырза елек сатты сәйгүлігі топ бастап өткен сәтке куә болдыңыздар. Мінеки тұлпарлардың сәйгүліктердің қарқына өте жақсы. 6 айналым бар алдыда. Міне сәйгүліктеріміз, міне тұлпарларымыз. Аламанның алды бол деп үлкендікміз жас балаларға жастайынан бата беріп жатады. Құрметті көпшілік, біз қазақ баламыз беске толған кезде ашамай сап, атқа мінгізіп, нағыз ер азаматтарша кішкентай ұланды аттың үстінде тәрбиелеген текті халықпыз ғой. Азамат болатын бала атқа мінеді, оны бүткіл қазақ халық жатқа біледі. Қадірлі көпшілік, мінеке әр қазақтың қазығында осындай сәйгүлік байланып тұрсын деген ниет білдіреміз.
жарым айналымда артқа тастап біздің сәйгүліктер ойқастап ойнақтап көз алдымыздан өтеді. 5 айналым қалады алдына әлі. 5 айналым бар. 5 айналым бар. Құрметті шабандоздар, мұқият болыңыздар. Алдыда әлі 5 айналым бар. Бізде әлі де топ бастап келе жатқан қадірлі көпшілік. Кеттік сайынлар, елек татты сәйгүлігіміз топ бастап келе жатқан сәтке куә болдыңыздар. 16-шы нөмірде бізде Хамза бір қолда әйгілі атақты шабандоздардың бірі. 16-шы нөмірде өнер көрсетуде Аққайнар ауданындағы Үмбетов Ғабит ағамыздың Нұрсат атты сәйгүлігін тақымдап бара жатыр. Міне қадірлі көпшілік 1,5 айналымды артқа тастап біздің сәйгүліктер көз алдымыздан желді есіп жүйткіп өткен сәтке куә болдыңыздар. Қазір енді аттарын жерлетіп алғаннан кейін, аттың көтін шығарғаннан кейін қадірлі ағайын, аттарын сотқа қойып алғаннан кейін біздің шабандоздар ақырын енді қаша бастайды. Бұл шабандоз деген өте білімді балалар ғой. Бапкердің құрған айла тәсілімен, бапкердің берген ақылымен, өзінің білімімен бірге ұштастырып аттың үстінде атының қалай терлегенін көріп құрметті көпшілік. Өзінің атының ғана емес, қарсыластың қасында шауып келе жатқан аттың қаншалықты терлегенін көріп, оның барлығын аңдып бағып отыру керек. Мырзаның Резби атты сәйгүлігі деген төрешілерден хабар келіп жатыр. Қадірлі көпшілік, кіл жүйрікте кіл жүйрік, алуан жүйрік бар, әліне қарап шабат дейді ғой қазақ. Мінекей нағыз сәйгүліктеріміз, нағыз арғымақтарымыз. Аттың да, ат дегенің де сыналатын нағыз сәті осы жарыс дода. Қадірлі көпшілік, мінекей аттарымыз, сәйгүліктеріміз бір қалыпқа түсті. Енді бір-бірін аңдып бағып, бапкердің ақылын тыңдап, біздің шабандоздың мінекей өте керемет тамаша өнер көрсетуде. Құрметті ағайын, қолдау көрсетіп, ойнап-шулап айқайлап отырыңыздар. Міне бізде топ бастап келе жатқан 22-ші нөмірді Дегерес ауылының мінекей Мұрат Қалыбаев мырзаның Бекторы атты сәйгүлігі топ бастап, Қалыбек мырзаның сәйгүлігі топ бастап келе жатқан сәтке баршамыз куә болды. Қадірлі көпшілік, ер жігіттің белгісі Түзде мырза үйде қойды ағайын. Түзде мырзалық жасап кеткен ата-бабаларымыздың жалғаған жолымен сәйгүліктер мінекей ұландарымыз ат үстінде керемет өнер көрсетуде. Мұрагерлерімізді бесігімінде тәрбиелеп, құлагерлерімізді құлын кетінен баптаған қазақ деген текті халықпыз ғой, ардақты әлеумет. Міне қадірлі көпшілік, құрметті ағайын, әне міне дегенше 3,5 айналымда атқа тастап біздің шабандоздар желмен жарысып жүйткіп келе жатыр. Құрметті шабандоздар, 3 айналым қалды, алдыда 3 айналым қалды, мұқият болыңыздар. 3 айналым қалды алдыда, құрметті шабандоздар, мұқият отырайық. Мінекей қадірлі көпшілік, әлі де бір қатарласып өнер көрсетті. Тазы да әлі қайғай бастап әлі үстіп келе жатыр арамызда. Облысынан Медет мырзаның Байтас атты сәйгүлігімен
Қордай ауданы Қаракемер ауылынан Рустам мырзаның Ақ тұяқ атты сәйгүлігі топ бастап келіп отқан сәтке куә болды. Қадірлі көпшілік, тағым қысып отырыңыздар, дұғада болыңыздар. Жамбыл ауданы Сұңқар ауылының мектеп бітіру түлектері 15 жылдықтар ұйымдастырған керемет бәйге. Аламан бәйге батырлағайын. Жылдамдық көтерілдік, 2 айналым бар алдыда, құрмет шабандоздар. Жылдамдық көтеріле бастады. Мінеки 1-ші, 38-ші, 23-ші нөмірлі сәйгүліктеріміз топ бастап бара жатқан сәтке баршамыз куә болдық. Тарғап ауылынан Шығыс Қазақстан облысы Медет мырзаның Байтас атты сәйгүлігі қатарласып топ бастап кеткен сәтке куә болдыңыздар. Қадірлі көпшілік, қазір алдымыздан өткен кезде соңғы айналымға кететін болады, құрметті ағайын. Кіл жүйрікте кім жүйрік? Айтып жатырмыз ғой, аттың да атбегінің де нағасын алатын сәті дәл қазіргі жарыс додасы. Арқасын қолға, бір басын тауға, аяғын көлге төсеген, ақыны қауға, аттыра шауға, парызын елге өттеген, ұллары қыран, қыздары қоян, ақиқат туын көтерген, батырлық ерген, ақылдық бірген, қатулық шыққан осы елден. Қарасаймен таңғылаудан, сүйінбаймен ән жыраудан, ол тарихта орден алған, алдын олған, жыралады Жамбыл аудан, Жамбыл аудан жері. Қадірлі көпшілік, қошеметпен, құрметпен біздің сәйгүліктерімізді соңғы айналымға шығарып саламыз. Соңғы айналымға қошеметті қойыңыздар, құрметті ағайын. Жүктені озып кім алар? Тағат жоқ, көпте тілеуат. Шан жүйрік топтасынылар, қашанда бәйге білеуат. Қадалды талып қарашық, қайылда сансыз салам көт. Мінеки бұққа, міне тартыс, міне жарыс. Қай топтардың, қай сәйгүліктің қара үзіп керетініне аздаған секундтан кейін куә боламыз, құрметті ағайын. Ұландарымызды атқан мінгізіп, мінеки ат үстінде тәрбиелі өсірген тек халықпыз ғой. Құлағын тұр қайшылап қазан аттарың, бақпен бабы сай келсе озат аттарың. Ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтыр бөркіңді азаматтарың.
шығып қара көрінді, арғымақтар алдына дара бөлінді. Топырақты төңкеріп тарлан жануар, қайыстырып келеді қара жеріңді. Ей, айқайла, пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас қамшыңды тоқтамай. Шашасына шаң жұқпай шаршамай дара, дүбірінен дүрлікті ән сарайдала. Әмеге етіп барады жалға жабысқан, өй, желмен бірге жарысып қаршадай бала. Ей, айқайла, пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас қамшыңды тоқтамай. Аламан бәйгенің жеңімпаздары, келіңіздер бері қарай. Қазір марапаттап, салтанатты жабылып алатын боламыз. Келіңіздер, сәйгүліктеріңізбен бірге келіңіздер. Бірінші келген сәйгүліктер. Тай бәйгенің бірінші келген жеңімпаз сәйгүлігіңізді, тайыңызды алып келіңіз. Құнан бәйге. Бұл ауданы Сұңқар ауылының мектеп түлектері ұйымдастырған, яғни 5 жылдықтар шапқан тай бәйгенің жеңімпаздарымен сіздерді марапаттаймыз. 5-ші орыннан бастаймыз. 5-ші орын Шиен ауылы. Аслан мырзаның Еркетай атты тайы, қосып қойыңыздар. Бар ма? 3-ші номер дейді. Бар ма Аслан мырза? Құтты болсын бәйгелеріңіз. Келіңіздер, жүлделерін тапсырыңыздар. 4-ші келген үлкен Сұлутер ауылы. Санат мырзаның Дара атты тайы, үлкен Сұлутер, Қордай ауданы. Бірінші келген тайларыңыз дайындап тұрыңыздар, қазір салтанатты жабамыз. Құнаннан, Аламаннан сәйгүліктеріңіз, бірінші келген сәйгүліктер дайындап тұрыңыздар. Үлкен Сұлутер. 4-ші. Қол-соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Дара атты тай, үлкен Сұлутер, 4-ші келген. 3-ші келген Шиен ауылынан Шамшырақ атты тай. Аманбек мырзаның Шамшырақ атты тайы, 3-ші келген. Құтты болсын жүлделеріңіз. 2-ші келген Жалғыз ағаштан Бақтерлан мырзаның Хан Жирен атты тайы. Жалғыз ағаш, қол-соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар, қадірлі көпшілік. Жүлделеріңіз құтты болсын міне. Хамза Амангелді. Хамза бүгін тайға да шапты, құнанға да шапты, аламаға да шапты. Бір қол соғып қойыңыздаршы мына батырымызға. Кеше Талдықорғанда болдық Олимпиад. Кеше Талдықорғанда шапты осылай. Шаршамай шаба берсін. Хамзаға айдатыңыздар, Хамза өз айдасын. Хамза айда. Сигналын басып қойыңыздар. Қол соғып қойыңыздар ағайым. Қараңыздар, қандай керемет, жүлделі болып неге тайба. Бәрекел, тамаша. Жеңіс тұғырынан көріне берсін дейміз. Ал енді бірінші орын 5 жылдықтар ұйымдастырған мінекей тай бәйгеде Шиен ауылы Байдәулет Бермек мырзаның Шағалы атты тайы. Шиен, Ернар ма? Ернар мырзаның Шағалы атты тайы. Қол соғып қойыңыздар, қошемет, құрметпен салтанатты жабу. Сұңқар ауылы 5 жылдықтар.
Кунан бәйгеде бір құнан бәйгеден тартып қашып кеткен екен, алып қашып. Қара құнан, екі артқы аяғы ақ. Көргендеріңіз болса, ұстап алып жатсаңыздар, алып келсеңіздер иесіз деуде. Қара құнан. Қара қасқа құнан, екі артқы аяғы ақ. Иесі қара қастектен, қара қасқа құнан, екі артқы аяғы ақ. Қадірлі көпшілік, Жамбыл ауданы Сұңқар ауылының мектеп бітіруші 15 жылдық түлектер 92 жылғылар ұйымдастырған құнан бәйгеде 5-ші орын келген, Талдықорғаннан келген Шерасыл Алдияр мырзаның жұмбақ атты құнаны. Бапкері Избеков Азамат, Шабандоз Асылжан Төлеген. Шерасыл Алдияр мырза бар ма? Талдықорған. Ой, Азамат, қол соғып қойыңыздар. Бірінші орын иегері құнанды алып келіңіз, құнанды. Төртінші орын Музей Жамбыл ауылы Данияр мырзаның Лашан атты құнаны, қол соғып қойыңыздар. Музей Жамбыл, бәйгелеріңіз құтты болсын. Үшінші келген Шиен ауылы Тұрсынбай Манас мырзаның Боран атты құнаны. Жамбыл ауданы Шиен ауылы, бәйгелеріңіз құтты болсын. Екінші келген қадірлі көпшілік Қордай ауданы Қаракемір ауылы Бақаевтар әулеті Ханшайым атты құнанымыз. Шабандозы Хамза Амангелді. Холодильник, екінші орынға тоңазы тұқыш. Сонымен қатар құрметті көпшілік Сұңқар ауылында мектеп бітірушілік түлектер ұйымдастырған құнан бәйгенің жеңімпазы бірінші орын Аққайнар ауылы Жамбыл ауданы Әлішер мырзаның Тайсын атты құнаны. Қол соғып қойыңыздар. Әлішер! Мотоциклдің үстіне жабасаңдар, Әлішер. Үстен батырға бір қол соғып қойыңыздар. Ал енді Аламан бәйгенің жеңімпаздарын марапаттаймын. Аламан бәйге 18 шақырымда артқа тастап өте керемет жарыс көрсеткен. 5-ші келген Сұңқар ауылы Санжар Темірбек мырзаның Жезгиік атты сәйгүлігі. Санжар Темірбек. Ұстап қойыңыздар. Соны сатып алып Мадоға ақшаңды беріп. Төртінші келген Қарасаздан келген Мұсаев Әсет мырзаның Ұлытау атты сәйгүлігі. Бапкері Дүйсенов Айдос, Шабандозы Мейрамбек. Қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Қарасаз, құтты болсын жүлделеріңіз. Морозильник. Асла тұрған ба? Сыйлығыңыз осы жерде. Үшінші орын Шиен ауылы
Жарханбаев Мәлік Мырзаның Гауһар тас атты сәйгүлігі. Жамбыл ауданы Шиен ауылы, қол соғып қойыңыздар. Қайдасыздар? 3-ші орын Шиен ауылы. Шабандоз Дамир. Дамир сен ба? Қайда үлкендер? Телевизор. 2-ші орын Бақанастан келген Қасым Алтынбай Мырзаның Қызғалдақ атты сәйгүлігі. Бапкер Жамбыл Бөбекбай, Шабандоз Мерей Гариполлин. Атақты Жамбыл Бөбекбай, қосып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Жүлделеріңіз құтты болсын. Холодильник. Ал енді 1-ші орын Жамбыл ауданы Сұңқар ауылында мектеп бітіруші 15 жылдықтар ұйымдастырған аламан бәйгеде 18 шақырымды артқа тастап оқ бойы озып келген. Жамбыл ауданында мінеке Аққайнар ауылы Үмбетов Хамит ағамыздың Нұрсат атты сәйгүлігі. Шабандоз Хамза Амангелді, бапкері Бақытжан, Сұңқар ауылындағы бәйгенің жеңімпазы. Қошемет ұрып қойыңыздар. Хамза Амангелді. Ал қадірлі көпшілік, құрметті ағайын, бүгінгі Сұңқар ауылында бәйгеге өздерінің үлесін қосқан барша ағайын туған туысқа рахметімізді айтамыз. Алла жар болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аттарыңыз бәйгілі, есімдеріңіз әйгілі болсын. Рахмет баршаңызға. iPhone 12 ұялы телефон жоғалған екен, қадірлі ағайын. Тауып алсаңыздар, иесіне қайтарып берсеңіздер. Сүйіншісі бар.